Арма құрметті көрермен, эфирде сары сөз бағдарламасы. Бүгінгі студия қонағымыз Қарашаңырақ республикалық қоғамдық бірлестігінің директоры, Қазақстан республикасының журналистер одағының мүшесі, этнология магистрі, ұлттық құндылықты дәріптеуші, сарапшы, лектор Тұрар Шәкен. Тұрар Шәкенқызы, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Бірінші сұрақ, енді сіз барынша ұлттық құндылықты барлық жерде дәріптеп жүрсіз, оған дәлел ретінде қарашаңырақ жобасын айтса болады. Сол жалпы қарашаңырақ жобасы, сіз балабақшаларға барып, сонда балалармен бірге арнап насихат жұмыстарын жүрсіз. Сол балалардың ынтасы қалай? Армысыздар, құрметті көрермендер, қарашаңырақ жобасы негізі бұл ұлттық тәрбие беру жобасы. Бұл жобаның мақсаты сол ұрпағымыздың ұлттық тәрбиесімен айналысу, ұлттық құндылықтарымызды ұмыт болған қазақтың салт-дәстүрлерін насихаттау, біздің бүгінгі ұрпағымызды рухани өнегелі тәрбие беру. Бұл жұмыс, дұрыс айтасыз, сол балабақшадан бастап, балабақша, мектеп, жаңағы жоғары орта оқу, арнаулы оқу орындарымен, жаңағы ата-аналар қауымдастығымен, жастармен де көп жұмыс істейміз. Балабақшаны айтатын болсақ, балабақшаға қатысты біздің екі жобамыз бар. Бұл өнегелі ата-ана және балаңды қазақша оқыт. Осы жоба аясында былтырғы уақытта біз балабақшада Астана қаласының 60-ға жуық балабақшасын араладық. Балаңды қазақша оқыт жобасы, өнегелі жаңағы ата-ана жобасы. Мен осы жобалардың аясында біршама енді біздің мемлекеттік тіліміздің деңгейін көтеру, мәртебесін көтеру мақсатындағы жұмыстар ғой бұның барлығы да. Осы тұрғыда көптеген ата-аналардың баласын өзге жаңағы орыс тіліне, орыс сыныбына берейін деп отырған балалар, ата-аналардың ойын жаңағы өзгертіп, қазақ мектебіне, қазақ сыныбына беруге өзгерттік. Енді ол да біздің қызғана жетістігіміз. Әрине, бұндай жұмыстар өте көп болу керек. Мен енді осындай жобалардың аясында бірнеше есіктерді қаққан кезінде, мынау біздің балаңды қазақша оқыт жобасын жыл бойы жүргізу керек. Әрбір мекеме, әрбір балабақшаға аралау керек. Ата-аналармен кездесуіміз керек. Ата-аналары орысша сөйлеп тұрған балаларды да қазақша мектепке жүргізуге біраз біз себепші болдық. Оның ішінде бір айта кететін оқиға, елімізге белгілі бір орыс тілді басылым бар, газет. Сол газеттің бір журналист, бір сіңліміз бар. Сол сіңліміз негізі өзі енді орыс тілді де, қазақ тілді де, бірақ баласын орыс балабақшасына берген, одан кейін орыстың жаңағы бала күтушісі қараған, баланың тілі орысша шыққан, орысша тәрбиеленген. Одан кейін маған хабарласады, енді сыйласып жүргеннен кейін, Тұрар апай, мен жаңағы баламды орыс сыныбына бергелі жатырмын деп. Бірінші сыныпты. Ендіше дедім, жаным дедім, балаңды орысша сыныбына беретін болсаң, мен жаңағы менімен сөйлеспей ақ қой дедім. Сосын бір екі күннен кейін ойланып, жоқ, апай қазақшаға беретін болдық баланы, осындай осындай деп осындай жақсы бір хабарын айтты. Кейін мектепке берді. Енді бәрі жақсы болып кеткен шығар деп ойлап жүрміз ғой. Біраз уақыттан кейін, мына қыркүйек басталды, бір аптаға жетпейтін уақытта маған хабарласады. Тұрар апай ашуланып тұр. Міне, сіз қазақшаға бер деп айттыңыз баланы. Енді міне, балам дегенің жабылып қалды, тұйық болып қалды. Ол жердегі апай да балаңды жаңағы орысшаға апарып бер, орыс сыныбына, қиналады бұл жерде, оқытпаймын деген сияқты дүниелерді айтты. Балам кәдімгі өзі сондай ашық, бір көңілді бала еді, мүлде жабылып қалды. Мен баланы орысшаға беремін деп. Сосын мені көп енді ашуланып тұрған анаға не деп айтасың? Апайдың телефонын беріш дедім. Апайының телефонын алып, хабарласып, сәлеметсіз бе, қал жағдайыңыз қалай, мен осылай жаңағы баланың өкіл әжесі едім дедім. Ол апай да кәдімгі бір шиыршықтанып тұр екен мінезі де, бірден маған ол шешесі жаңағы берсін орысшаға апар, орысша мектепке оқымайды, бұл бала жаңағындай қазақша оқи алмайды дедім. Мен ол жаңағы апайына бірақ дүние айттым. Сіңілім дедім, сен де қазақсың, мен де қазақпын дедім. Алдыңа келіп отырған бала да қазақ дедім. Егер де бір баланы дедім, қазақ қылып, қазақ мектебінде, қазақ сыныбында оқыта алмасаңыз,
онда несіне қазақ болып жүрсіз деді. Болды, сөйтіп сау болыңыз дедім де телефонды қойдым. 2-3 күн өтті, жаңағы сіңілім хабарласады. Апай, сіз біздің мұғалімімізге не айттыңыз? Кіре бере жаңағы баламды қарсы алып, онымен сөйлесіп, жылы-жылы жаңағындай басқаша қарым-қатынас бола бастады дейді. Оның алдында балам апайка меня не любит деп жүреді, енді апай мені жақсы көреді екен деп жатыр дейді. Сондағы менің айтқаным, шын айтқанда кішкене намысын оятып. Намысын оятып, сол баламыз бүгінде міне 2-ші сыныпты бітіріп, 3-ші сыныпқа көшіп келе жатыр. 2-ші өзім барып, жаңа өкіл әжесі болып, үнемі ертек оқып отырамын сыныбына барып, сол кезде балам ашылып, ондағы тағы да бір жағдай, кейін сол жаңа сіңілім айтады, әкеміз алыстан келіп еді дейді. Сонда айтады, мынау бала қазақ сыныбына барғалы тәрбиесі де басқаша өзінің өзгеріп кетті мінезді деп. Сондықтан да еш уақытта қиынсынбау керек. Баланы мен қазақша оқыта алам ба? Басы бізде жаңағы қайдан кетеді қателік? Мен оқыта алмаймын. Жаңа қиындықтан қашады да, ол жерде ұстаз да қиындықтан қашып тұр, ана да қиындықтан қашып тұр. Әйтеуір орысша оқу оңай ғой, оқи салады деген сияқты. Ал шын мәнінде егер әр ата-ана, әр жаңағы әр ана сол мен жаңағы сіңілім сияқты болса, әр ұстаз намысы оянып жаңағы біздің сол баламыздың ұстазы сияқты болып болатын болса, әр қазақ өзінің намысын оятып, өзінің рухын оятып, қазаққа қызмет етемін десе, бізде бәрі басқаша болар еді. Керемет. Ал тәрбие отбасынан басталады деген енді ұғымдардың мағынасы өте тереңде жатыр ғой. Осы тақырыпты тарқатып айтып бере аласыз ба? Енді жалпы адамның әр адам, әр отбасындағы әр ата-ана ол өзі өнеге, ісімен өнеге. Жалпы өнегенің өзі тәрбие. Біз көбіне жаңағындай 100 рет айтқаннан бір рет істеп көрсету керек. Бала ол туған кезде де, өскен кезде де ол аппақ қағаз болып келеді ғой дүниеге. Сол аппақ қағаздың бетіне ата-анасы қандай сурет салады, ол сурет салғанда қандай бояулар қолданады, қандай жаңағындай ниетпен, қандай көңілмен, қандай пейілмен қызмет істейді өзінің ұрпағына, соның жемісін көреді. Жалпы мына балаларымызға, ұрпағымызға салған инвестиция, ол ең инвестицияның мықты түрі. Баламыздың тәрбиесіне салған. Біз мың жерден баланы кітап оқы, сен кітап оқы деп, өз ата-анасы бірде бір кітап оқымаса, қолына өмірінде бір кітап ұстап көрмесе, үйіне баласын ертіп дүкенге барып, жаңа кітап дүкенінен бір ертегі кітап алып бермесе, өзінің өнегесімен көрсетпесе, ол өнеге емес. Тәрбие тал бесіктен деген адамның бесігі, ол ұясы, алтын ұясы, өзінің отбасы. Барлық тәрбиені бала отбасында көреді. Мына өзіміз қазір қоғамда болып жатқан көптеген оқиғаларға куә болып отырмыз ғой. Сол мысалы оқиғаларға қарап отырсақ, сол кейіпкерлердің өзінде білім жетіп тұр. Білім жоқ деп айта алмаймыз қайсын. Бір кемшілік ол тәрбие жетпейді бүгінде. Әсіресе рухани тәрбие жетпейді. Мына қуыс кеуде деп айтып жүрміз ғой. Мына балалардың мен көптеген мектептерге барғанда, көптеген балалармен кездескенде менің байқайтыным, бізде білім деп келдік осы күнге дейін. Иә, барлық білім. Бірақ тәрбие ол мен білім құстың қос қанаты сияқты. Екеу болған уақытта құс шалады. Бір қанаты қисайып, бір қанаты сынып жатса, құс шалмайды. Сол сияқты баланың да білімі мен тәрбиесі екеу бірдей, қос егіздей болу керек. Бүгінде мұғалімнің мәртебесі заң жүзінде болғанмен іс жүзінде жоқ. Қазіргі ата-аналар бірінші кезекте өзінің баласын, бір-екі тал баласын қорғайын дейді де, мұғалімдерге бас салады. Кейде мен айтамын, балалар тәрбиелейік деп көп айтады, иә. Мен айтам, баланы емес, бірінші кезекте, дәл қазіргі кезде бірінші кезекте ата-ананы тәрбиелеу керек. Бүгінгі кезекте ата-ана, бүгінгі заманда ата-ана өз баласына дұрыс ата-ана бола алмай отыр. Бүгінде біз мына жастардың ішінде ажырасу дейміз, қоғамдағы жемқорлық, суицид, зорлық-зомбылық түрлі, неше түрлі бізде мәселе бар ғой. Сол мәселелердің бәрін түп тамырын осы күнге дейін біз айдаһардың басын кессек, болды, ол өлетті қалады деген сияқты болып, біз оның жаңағы салдарымен күрестік та, ал оның себебі қайда, оның түп тамыры қайда, қайдан кетіп жатыр деген дүниеге біз назар аудармадық. Оның түп тамыры тәрбиеде жатыр. Әрине, мына біздің қарашаңырақтың менің жасап жатқан жұмысымның нәтижесі бірден болмайды.
оның нәтижесі ең аз дегенде 7 жыл, 10 жыл, 15 жыл, 20 жылдан кейін. Біз мысалы көбіне шаршаймыз қоғаммен жұмыстан. Сондай уақытта бір ғана дүние менің көңіліме жаңағындай жылылық ұялатады. Жасап жүрген ісіміз біздің ертең нәтижесін қайдан көреміз? Мен ертең қартайғанда, сіздер қартайғанда, біз қартайған кезде біздің қарттығымыз жақсы болу үшін біз осындай рухани ағартушылық бағытта жұмысты көбейтуіміз керек. Ата-аналармен жұмыс істеуіміз керек. Бүгінгі ата-аналар өкініштісі ұлын ұл, қызын қыз қылып тәрбиелей алмай отыр. Ең өкініштісі сол. Оған қандай тәрбие береміз? Оған не істейміз? Қалай жасаймыз? Әрине, биыл бір жақсы бір дүние бар. Бұл мына оқу ағарту министрлік тарапынан біртұтас тәрбие деген мектеп балабақшаларға енді. Соның енді астары тұнып тұрған ұлттық құндылық, ұлттық тәрбие. Бірақ ол қалай жүріп жатыр? Қандай мектептерде, қандай мекемелерде қалай іске асып жатыр? Бастысы, мынау біз енді үйреніп қалған дүние, есеп үшін жасалып жатқан дүниелер бар. Есеп үшін емес, ұрпақ үшін жұмыс істеуіміз керек. Сынай жасауымыз керек. Айтылған сөзімізбен жасалған әрекетіміз сай болғанда ғана біздің жастарымыз жаңағындай оны бойына сіңіреді. Бүгінгі жастарды сіз ақылсыз деп айта алмайсыз, білімсіз деп айта алмайсыз. Олар өте ақылды бүгінгі жастар. Оларға жетпей тұрған дүние сол бірақ нәрсе, ол сол ұлттық құндылық, ұлттық тәрбие, рухани тәрбие, ағартушылық жұмыс. Ал оны біз ата-ана болып, әрбір қоғамның адамы кейде біз бір ата-ана адамдар болады. Осы не істейсіз, ол не керек, кімге керек, бұл дүние деген немқұрайымдылық көп та бізде. Ал әр адам қоғамды өзгерту үшін әр адам қызмет істеу керек. Қолынан келген қызмет істеу керек. Сіз қай жерде отырсаңыз да өзіңіздің мына мен болашақ ұрпаққа деген қызметті істей аласыз. Кейде қазір біздің үлкендеріміздің өзі өнеге бола алмайды. Қоғамдық көлікке мінгенде орын бермей жатады балапандарымыз, енді көрмей қалады балаларымыз. Сондай уақытта ой, иттің ғана баласы, сен орын бермейсің, сен оңбағансың деп жатады. Сонда мен ол кісілерге айтам, неге сіз балаларға солай айтасыз? Ол кісі балалар көрмей қалғансыз. Мүмкін ол балаларға ешкім сен қоғамдық көлікте үлкендерге орын бер, үлкенді құрметтеме деп ешкім үйретпеген шығар. Сіз үйреттіңіз сол кезде. Жаңағы ақырын сұрап, сосын батаңызды беріп, рахмет балам деп кетсеңіз, мына бізде агрессия көп қоғамда, мейірімділік азайған, қатыгездік көбейген. Міне осының бәрін балалар көргеннен кейін, ой қой сол үлкендерге орын берсек те бермесек те бізге ұрсат деп басталады. Мен енді көп жастармен жұмыс істеймін ғой. Жастардан арасынан өзім шәкірттерім бар. Соларға қарап отырып, өзім көп дүниені өзім де үйренемін. Және де өзімнің айтып жаңағы барып жүрген жерлерімде үнемі айтып жүремін. Енді ұлттық құндылық туралы көп айтып жатсыз. Бұл қазіргі жастардың мүмкін еліктеп, интернет заманы ғой енді. Соған қарағанда біздің ұлттық құндылығымызды ескі заман деп қабылдамай жатқан жоқ па? Бұлар ескі заманды бізге үйретпекші. Біз жаңа заманға еліктейміз деп мүмкін сондықтан көбі қазақшаға емес орысшаға бұрылып жатқан себебі. Мен енді осы жолда 2011-2012 жылдан бері осы ұлттық құндылық деп жүрген екен. Ол кезде жұмыс істеп жүрсем де бос уақытымды қоғамдық жұмыстарға арнадым. Енді тікелей мына қоғамдық бірлестік құрып кеткеніме 2018 жылдан бастап осы жолданым. Дұрыс айтасыз. Сол кезде мен бір мінберлерде сөйлеп жүргенде, қолым жеткен жерлерде сөйлеп жүргенде, сіз не айтып тұрсыз? Сіз ұлттық құндылық, ұлттық тәрбие деп біздің мынау қазіргі жастарымызды 19-шы ғасырға тартып, кер тартпалықпен айналысып жатырсыз деген сияқты адамдар көп болған. Дұрыс айтасыз. Бірақ біз бүгінгі міне қазіргі қоғамдағы шиеленіскен тіпті мен сіздерге айтайын, заң қабылдауға дейінгі әкелген жағдайлардың барлығына біздің кім кінәлі? Біз өзіміздің осы ұлттық тәрбиемізден, ұлттық құндылығымыздан ажырағанымыздың кінәсі. Қазақ баласын ұят болады, обал болады, жаман болады деген шақ дүниемен тәрбиелеген. Содан қазақ жаман болған жоқ. Әрине, бүгінде жаһандану заманы, бізде шекара ашық, барлығын жастарымыз көріп отыр, біліп отыр. Бірақ мен ойлаймын, ел болам десең қазақ бесігін түзе деген. Ел боламыз десек, сол біздің бесігіміз, біздің түп тамырымыз, сол біздің құндылығымызда. Енді жаратқан Алла Тағалам бізді жаратқан кезде барлығымызды ұлттар мен ұлыстарға бөлді. Өзіміздің тіліміз, өзіміздің діліміз, өзіміздің жеріміз, өзіміздің ерекшелігіміз бар. Сол ерекшелігімізді сақтап қана
біз ұлт болып қала аламыз. Енді балапандарға мен де мысалы көп айтады маған, сіздің айтып жүрген дүниеңіз балаларға керек жоқ деп. Мен енді егер де менің істеп жүрген, біздің мына қарашаңырақтың істеп жүрген жұмысы қажет болмаса, мен баяғыдағы оны тастап кетер едім. Не себепті? Бұл жұмыста мен бір тиын да алмаймын. Мен ақысыз жұмыс істеймін. Маған бұның шын айтқан кезде энергия көп кетеді. Бірақ егер менің бұның нәтижесін көрмесем, баяғыда қосылтып кетер едім. Нәтижесі бар, өзгеріп жатқан балалар бар. Менің бір шәкірттерім бар жанымда. Алысқа бармай-ақ қояйық. Көкшетау өңірінікі орыс балаларының арасында өскен, үйде орысша тәрбиеленген. Сол балам не жанымда жүріп 2 жылдың ішінде қазақ болған соншалық өзім қазір дәрістерге шығарамын да, кәдімгі ұлттық құндылықты салт-дәстүрді насихаттап жүрген жап-жас 25-ке толмаған ер азамат. Сол балапандарымыздың, сол жастарымызға осындай жақсы тәрбиеге ұмтылып тұрған жастарымыз бар. Сол жастарды көрген кезде керек екен ғой қазақтың құндылығы деп қайтадан түлеп, жаңа жатып қалған жерінен тұрып жұмыс істей беремін. Не себепті мынандай яңа сіз айтқандай жаһандануда сырттан келіп жатқан жақсы да жаманды да айыра білетін, жаманнан жиреніп жақсыдан үйренетін нәрселерді айырып ажырата білетін бізге балалар керек, бізге жас ұрпақ керек. Оның өзін мысалы біздің менің ертегі ертеңі деген жобам бар. Сол ертегінің аясында бірнеше жыл болды балаларға орталықтандырылған кітапханалар жүйесі арқылы ертегі оқимын. Неліктен балаларға біз ертегі оқимыз? Неге біздің балаларымыз қазір кітап оқымайды дейміз? Қаншама бағдарламалар шығарып жатамыз? Себебі бала кезінде әке-шешесі ертегі айтпайды, ата-анасы, әжесі, атасы және де ертегі кітап оқымайды. Оны мен толығымен айта аламын. Енді барлығы демей-ақ қойын, кейде бір мектептерге, балабақшаларға ертегі оқуға шақырған кезде бір оқиға болған, бір мектепке ертегі оқуға барсам, балаларға енді ертегі оқуға барғаннан кейін ешқашан да құр қол бармаймын, балаларға ертегі сатып алып апарам. Сондай аяқта ертегіні оқып бітіріп, балаларға ертегі берейін, таратып берейін десем, бір бала зырылдап тұрып қашып жүр. Әй, неге қашасың? Міне десем, жоқ, ол ертегіні алмаймын. Үйге барғанда маған оны бәрі оқып беретін адам жоқ дейді. Көрдіңіздер ме? Ол кішкентай ғана баланың айтып тұрған шындығы. Әрбір үйде, баяғы біздің заманымыздағыдай, әрбір үйде кітап сөресі болу керек. Баланың өзінің ертегі кітабы болу керек. Ертегі неге үйретеді баланы? Бүгінде балаларымыз біздің қатыгез болып кетті, мейірімсіз болып кетті, қоғамда қатыгездік көбейді дейміз. Ал біздің ата әжелеріміз балаларды мейірімділікке, табиғатты, айналаны, қоршаған ортаны, адамдарды сүюге қалай тәрбиелеген? Ертегі арқылы тәрбиелеген. Ертегінің кейіпкері арқылы тәрбиелеген. Барлық, мысалы жаңа ертегінің кейіпкерлері қасқыры зұлым болса, аю мейірімді, жаңағы түлкі айлакер. Сен сондай түлкі сияқты болма, қасқыр сияқты болма деген сияқты соны оқып отырып, балаға соны бойына сіңірген. Сонда бала бүгінде әгі жұмысқа жоғарғы бір лауазымдарға, жұмыстарға орналасып жатқанда сұрайды ғой, талдау қабілеті, аналитикалық қабілет деп. Міне аналитикалық қабілетке баланы ертегі алып қойып өткен. Талдау қабілетін бала ненің жаман, ненің жақсы екенін, неден үйрену керек, неден жиірену керек екен, осы ертегі арқылы үйренген. Сондықтан да қазақтың құндылығы ұлттық салт-дәстүрінің өзінің барлығының тәрбиелік мәні бар. Мысалы біз 2021 жылы қолымыздан келгенше енді өз қаражатымызға Саржайлау деген қазақ ауылын ашып бір жаздай жұмыс істедік. Сонда ұмыт болған қазақтың салт-дәстүрлерін көрсеттік. Баланы ашамайға отырғызу, қыз баланың жаңағы сырға той дейміз, оны көбіне мына сырға салумен шатастырып жатады, құлағын тесу, жаңа тіл ашар, басқа да дәстүрлеріміз, құрсақ шашу сияқты. Ол дәстүрлердің мән мағынасы неде? Жалпы қазақтың салт-дәстүрлерінің барлығы адамды адам етіп тәрбиелеуге арналған. Сол кішкентай ғана ашамайға отырғызуды алайық. Ашамайға отырғызу деген ер баланы ер бала қып тәрбиелеу. Қолына жүгенді беріп, қолына дізгінді беріп, сен міне жауапты ал, жауапкершілікті ал, сен елдің дізгінін, ертең отбасының, отаныңның дізгінін қолға аласың деген мақсатта. Ал қыз баланың құлағын тесу, ол енді мұт болған қазір. Бүгінде қыз баланың құлағын 2 жаста, 1 жаста туа сала тесіп жатып пистолеттен бар. Бұрынғы заманда қыз баланың құлағын кәдімгідей той жасап, үйінде үлкендерді шақырып, шебер, жаңағы тәжірибелі бір әжелерімізді, өнегелі апаларымызды жинап, қыз баланың құлағын тескен 5 жасында. Неліктен? Енді сен қуыршақ ойнауды қой, сен енді болашақ бойжеткенсің, қызсың деп соны қолөнерге үйреткен, анасының жанында қолғабыс етіп мына үй шаруашылығына үйреткен. Сонда қыз енді өзінің қыз екенін сезініп, ұзын етекті көйлек киіп, жаңағындай шашын өріп, сырғасын салып,
шашбауын таққаннан кейін өзің жүріс тұрысын да өзгерткен. Міне осындай дәстүрлеріміздің бәрі жаман деп кім айтады? Мен тіпті бір айтқан дүнием бар кезінде. Мына бізде қазір енді заң қабылдауға дейін алып келдік қой, отбасы құндылықтары құлдырап кетті, ажырасудан алдындамыз. Сондай дүниенің алдын алу үшін мен бір кездер айтқам, мынау бізде көп деген комиссиялар бар, ой толып жатыр, отбасы бірдеңесі, от тәрбие, құндылық, бала тәрбиесі дейді, тағы бір уәкілеттіліктер. Бір ғана құзырлы мекеме құрса, мүмкін ол министрлік бола ма, мүмкін ол білмеймін, қандай да бір қолында күші бар. Ол комиссия кеңес емес, қолында бір күші бар. Құзырлы министрлік болса да отбасы және тәрбие бір министрлігі құзырлы мекемесі болса. Себебі мынау ел алдында алдын қатарда жүрген мемлекеттердің көбінде жаңағындай министерство счастья деген, бақыт министрлігі, жаңағы отбасы министрлігі дегендер бар екен. Сол сияқты осындайды қолға алатын болсақ, бізде қоғамдағы көп нәрсені түзетуге болар еді. Әйтпесе кеше ғана қосылған жастар 5-6 ай болмай ажырасып жатады. Кеше ғана қосылған жастар бір-біріне қол көтеріп жатады. Көбіне міне тойлардан байқаймын, бізде қыздарымызға көп жүк артады. Барған жеріңе тастай батып судайсың. Сен әйел адам, жаңа қыз бала, отбасының жаңағы жылуы деп дұрыс әйел адам. Бірақ біз ер азаматтарымызға, балаларымызға, бүгінде ұлдарымызға жауапкершілік жүктеуіміз керек. Бүгінде міне маған өзімнің жұмысыма байланысты, мен енді ұлттық құндылық деп жүргенмен, менің жұмысыма байланысты көп деген қыз келіншектер хабарласады. Келіншектер әсіресе күйеулерінен зорлық зомбылық көрген, бір ажырасудың алдына тұрған сондай қыз келіншектер көбіне балалары бір мүгедек көп тұрады, ауыр болып туған кезде ер азаматтар қолдарын бір сілтеп кете салады. Әйел, сен жаңағы сен тудың осындай деп, ол ортақ бала, ол жаңағы ортақ ұрпақ, ол баланың ондай болып дүниеге келуіне екеуінің де кінәсі болуы мүмкін. Жаңағы ол енді жалғыз әйел азаматтың ғана кінәсі емес қой, ол жерде денсаулығында бір зиян келген шығар, аяғы ауыр кезінде бір витаминдер жетіспеушілікке, әлде басқа да жағдайлар ма, оны білмейді ғой. Сондай уақытта қаншама біздің қыз келіншектеріміз жылдап тұрмысқа басқа шықпай сол мүгедек балаларымен қалады. Ал күйеулері тек жаңағындай алименттелуі мүмкін, оның өзінде кейде қашып жүреді. Неге біз ер балаларымызға жауапкершілікті бүгінде жүктемейміз? Неге біздің ер азаматтарымыз бір білмеймін енді, кешіріңіздер, ұсақталып кетті десем бір ауыр айтқаным болар, бірақ бүкіл жауапкершілікті қыздарымыздың бойына артып қоймауымыз керек. Бұл отбасы құндылық деген, қазақ қашанда мына зорлық зомбылық көрсетіп отқан қыздарды көріп отырғанда айтамыз, еш уақытта қазақ ондай болмаған. Қазақ өзінің қызын төріне отырғызған, қызын жаңағы төредей сыйлап тұрмысқа шыққанша төрден орын берген, еркелетіп өсірген, бетін жатпаған, еш уақытта жаңағындай бір тұмшаламаған, еркін өскен біздің қазақтың қыздары, сонымен қатар еркін және еркелетіп бүкіл жаңағы тәлім тәрбиесін беріп өсірген қыз балаларымызды осындай бір таяққа жығылып жатқандарын көргенде, осындай бір қиыншылық жағдайда қалып жатқан қыз келіншектеріміз хабарласқан кезде, кейде мен өзім ойлаймын, бір ертең бір зейнетке шыққанда осы әйелдер жайлы бір мен қазақ қыздарына қайран қалам деген бір роман жазатын шығармын деп. Өйткені сондай қазақтың қыздарын көп көремін. Бұл мен ер азаматтарды кемсіткенім емес, менің де қыз балам жоқ, екі ұлым бар, мысалы жолдасым бар, бауырларым бар. Біз барлығымыз да енді ер азаматтан тудық, әкемізді, ол ер азаматты кемсіткен емес, бірақ ер азаматтарымызды, ұлдарымызды негізі ұлша тәрбиелеу мәселесін босаңсытып алдық негізінде. Әскерге барудан қашатын ұлдарымыз көп бүгінде. Қыз балалар сияқты бір былжырап, бір жасып болып бара жатқан сияқтына, осыны біз ер азаматтар қолға алуымыз керек. Ата-аналар жиналысына барған кезде, мен неше жылдан бері енді ата-аналар мен жұмыс істеп келе жатырмыз ғой, ата-аналар жиналысына көбіне әйел адамдар барады, аналар барады. Бір ер балалар, бір ер балалардың тәрбиесін барлығын балабақшадан бастап, үйдегі анасынан бастап, балабақшасы бар барлық апайларына негізі әйел адамға тапсырып болғаннан кейін біздегі қоғамдағы осындай бір кемшілік болып тұрған сияқты. Көбіне таңғаламыз ғой, Жапонның елінің тәрбиесі мықты, керемет. Олар кішкентай кезінен еңбекке тәрбиелейді ғой. Еңбекке тәрбиелеген ұл, еңбекке тәрбиелеген ер бала еш уақытта жаңағы жауапсыз болмайды, еш уақытта болашақта бір мойнына мініп алмайды. Әйтпесе бір көп жылдардан бері бір келіншекті білем,
жолдасы үнемі мойында отырады, үнемі ақша сұрайды. Не сондайларды көргенде біздің ер азаматтарымыз қайда кетті? Сондықтан да ер азаматтар да тәрбиені қолға алса, бізде қоғамымызда көп деген дүниені өзгертеді деп ойлаймын. Сізге көп рахмет. Бүгінгі студия қонағымыз болғаныңыз үшін. Ал біз осымен қоштасамыз. Сау саламат болыңыздар.